Өңірде туризм саласын дамыту үшін үш негізгі бағытты айқындадық. Ол экологиялық туризм бағыты. Бірінші, табиғи аумақтарда келушілер саны 2 есеге артып отыр. Жалпы табиғи аумақтарда 99 демалыс орны, 62 қонақ үй, 12 шипажай орналасқан 30 туристік маршруттар құрылды. Емдік сауықтыру туризм бағытымен облыста 72 емдік сауықтыру орны жұмыс істейді. 142 мың адамға қызмет көрсетілді. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 21%-ға өскен. Ағымдағы жылы қосымша 3 емдеу сауықтыру кешенін пайдалануға беру жоспарлануда. Тарихи танымдық туризм бағыты. Жыл басынан өңірімізге бір күндік келушілер саны 868 мың адамды құрады. Қазіргі таңда Түркістан қаласына нөмірлік қоры 2,5 мың төсек орындық 58 орналастыру орны жұмыс істейді. Қосымша биылғы жыл 5 қонақ үйдің құрылысы жүргізілуде. Сонымен қатар туристік нысандарды қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз ету мақсатында жалпы құны 34,4 миллиард теңгені құрайтын 10 жоба іске асырылуда.